Көлік апатынан аман қалды, бірақ жүргізушіден оңбай таяқ жеді. 19 ақпан күні тал түсте Тургенев көшесі бойында Мазда көлігінің 21 жастағы жүргізушісі жаяу жүргіншіні сабаған. Соңғысы аңдамаған жерден жүгіріп шығып, оның көлігінің астына түсе жаздапты. 19 ақпан күні шамамен сағат 15:00-де Тургенев көшесінде 21 жастағы жүргізушісі Мазда автокөлігінің жүргізушісі 31 жастағы жаяу жүргіншіні жолдан жүгіріп шыққан жаяу жүргіншіні тоқтап жаяу жүргіншіні соққыға жыққан. Қазіргі таңда осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде 257-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалу мәселесі шешілуде және де тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Сондықтан Ақтөбе қаласының тұрғындарына ескертеміз, жүргізушілер жаңағы жылдамдықты асырмай, автокөліктерін арақашықтығын асырмай және де жол ережесін сақтап абай болуын сұраймыз. Бұзақылық бабы бойынша 21 жастағы ақтөбеліктің үстінен іс қозғау мәселесі шешіліп жатыр. Өзгені соққыға жыққан үшін заң жүзінде жауап беруі мүмкін. Әйтсе де кез келген жерден жолды кесіп өтіп, өзінің де жүргізушінің де басын бәйгеге тіккен жаяуға да заң бар екенін ұмытпаған жөн. Енді өткенде не дейсің оған? Қуып жетіп сау емес оған? Былай қарағанда. Но, по-моему, они уступают дорогу. Қарсы алдынан шыға қалған адамды үстінен басып өтпейді ғой енді, өткізет жол береді. Бірақ жаяу жүргіншілердің кез келген жерден емес, тек белгіленген жолақ үстімен ғана жүрген абзал. Ал жол ережесін бұз екен деп адамды соққыға жыққанда заңға қайшы. Жоқ, айнасына қарасын, жаңа мына светофорға қарасын, жүретін жолмен жүресін, жаңа зебрамен жүресін. Пешеход должен хотя бы просто посмотреть по сторонам. Жаяу жүргіншілер жолдан өтерде жан-жағына қарау деген қарапайым қағидан ескермейді. Алаңға сарланып жолға жүгіріп шығын. Жүргізуші ол уақытта көлігін тоқтатып үлгер алмай қалуы мүмкін ғой. Жүргізуші әкімшілік жазамен құтылып кетер. Ал жаяу жүргінші өмір бойына мүгедек болып қалады. Жаяу жүргінші де көлік жүргізушісі де бір-бірін қиын жағдайда қалдырмауы тиіс. Екі тарапта жол ережесін сақтап жүрсе көлік апаты азаяр еді. Басқан мен де үлгермейсін, көктайғақта сен тоқтауға да үлгермейсін. Сіз кім кінәлі, кім жауапты? Жүргізуші жауапты. Облыстық ішкі істер департаментінде өткен баспасөз мәслихатында сондай-ақ жүргізіліп жатқан қадағалау жедел алдын алу шарасының барысы да айтылды. Қадағалау шарасы түрмеден босап шыққан адамдардың заңсыздыққа қайта бой алдыруын болдырмау мақсатында өткізілуде. Бұрын соңды сотталған азаматтар тарапынан қайтара қылмыс жасалмауын және бұзушылықтың жолын кесу мақсатында облыс көлемінде ақпан айының 18-22 аралығында бақылау атты қызметтік іс-шара өткізілуде. Оның басты мақсаты осы бұрын соң сотталған адамдар тарапынан рецидивтік қылмыстарын болдырмауын және тұрғылықты жерінде басқа да азаматтардың құқықтарын семья жағдайында одан да басқа шектеу қойылғандарын орындау. Жедел алдын алу шарасы басталған ақпанның 18-нен бері облыста түзету мекемелерінен шыққан 900 адам тексерілген. Әкімшілік қадағалау тәртібіне бағынбау қоғамдық тәртіпті бұзуға қатысты деректер анықталды. 4 адам 6 ай мерзімге әкімшілік қадағалауға алынды. Олардың кешкі 10-нан таңғы 6-ға дейін көшеге шығуына, тұрып жатқан жерінен алшақ кетуіне, қоғамдық демалыс орындарына баруына тыйым салынады. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.